Ассалаумағалейкум. Ұлттық арнаны қоссаңыз, аптаны тоссаңыз, біз тікелей эфирдеміз. Ендеше бір аптаның айтулы оқиғаларын жиғызып, бір сағатқа сыйғызып, баяндап көрелік. Әуел аңдатпа. Ыстық Харрерадан ызғарлы Астанаға, қазақ еліне қарағұрлықтан Зимбабве президенті келді. Африкадағы кедей елдің басшысы Эмерсон Мнанангва қандай мақсатпен келді? Қазақстан мен Зимбабвені не байланыстырады? Жастар жылы бастау жылы. Салмақты сөзі, көкірек көзі бар жастарды қолдау керек. Қоғамда түрлі бағыттар бойынша креативті азаматтардың тұтас шоғыры қалыптасты. Жыл сайын енді жастарға мегаполистерде 1000 пәтерден салынатын болды. Жастар жылының ашылуынан репортаж. Жусан иісінің құдіреті. Сирияның солтүстігінен қайтарылған қазақстандықтар қазір Маңғыстау облысында, қарт Каспий жағалауында орналасқан орталықта. Сириядан елге оралған 30 бала мен 11 әйел бейбіт өмірге бейімделіп келеді. Дайын трафарет суреттерді алып барған кезде бір қыз бала кукланың суретін түгел қарамен бояп тастады. Бұл харам, харам деп. Бомбаның гүрсілі мен ланкестердің дүрсілінен шошынған балалар мен олардың аналарының бүгінгі тіршілігі қалай? Маңғыстаудан репортаж. Шешім жайлы кесім жоқ. Сот шешімі сөз бұйдаға салынып орындалмайды. Неге? Жалпы сот шешімі шыққан соң неше күннің ішінде орындалуы тиіс? Уақытылы орындалмаған шешімнің сұрауы кімнен? Таныста бейтаныс оңтүстік Африка құрлығында асықтай шашылып 12 мемлекет жатыр. Көбі сіңірі шығып кендері кесілген кедей елдер. Адамдары аш жалаңаш. Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша қапырық ескен қарақұрлықта тіршілік нәрі ауысудың жоқтығынан балашаға гүлдей солады. Жылына 3 миллион кісі қайтыс болады. Тағдырдың тәлкегі бұл емес. Ғасыр дерті спидтен мыңдаған тұрғын көз жұмады. Осы аптада елімізге сол тауқыметі таудай 12 елдің бірі Зимбабве Республикасының президенті Эмерсон Мнангагва ресми сапармен келді. Қысқасы, ыстыққа күйген Африкадан ызғар сүйген Астанаға алғаш рет ат басын тіреп отыр. Мәртебелі мейман мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесті. Толық аты Эмерсон Дамбудзо Мнанангва. Бәлкім елдің бағына әйтеуір биліктің тағына осыдан 2 жыл бұрын қараша айында отырды. 76 жаста. Ал ол басқаратын Зимбабве, оңтүстік Африка республикасы, Мозамбик, Замбия, Ботсвана осындай мемлекеттермен шектеседі. Мұхитқа шығар жол жоқ. Азаттық алған 1980 жылға дейін оңтүстік Родезия деп аталған. Жиһанда бұл ел тұрғындарының өмір сүру ұзақтығы бойынша соңғы орында. Кесте, ерлері орташа есеппен 37 ал, әйелдері 34 жыл жасайды. Дегенмен туу көрсеткіші өте жоғары. 25 миллион халқы бар мемлекет, 4 жылда 1 миллион адаммен толығы отыр. Зимбабведе 16 мемлекеттік тіл бар екен. Алайда басым бөлігі ағылшынша сөйлейді. Сіңірі шыққан кедей демесеңіз, Зимбабве Африка құрлығындағы ең сауатты елдердің көшін бастап тұр. Халқының 90% оқу мен жазуды біледі. Хош, сонымен Мнанангва мырза ресми Астанаға қандай мақсатпен ат басын бұрды? Елбасымен қандай әңгіме құрды? Дулат Жексенбайұлы Ақордадан. Зимбабве оңтүстік Африка құрлығында 20 жылдан бері батыстың санкциясынан көз ашпай келе жатқан мемлекет. Сондықтан былтыр ғана сайланған президент Эмерсон Мнангагва Орта Азия, Шығыс Еуропа елдерімен байланыс орнатуға мүдделі. Оның Орта Азия мен Шығыс Еуропаға жасаған сапары 15 қаңтарда Белоруссиядан басталған. Одан кейін Ресейге соғып, Қазақстанмен түйінделді. Ресми шарадан соң президенттер жабық есік жағдайында келіссөздер жүргізді. Одан кейін журналистердің алдына шығып, баспасөз мәслихатын өткізді. Нұрсұлтан Назарбаев африкалық әріптесінің біздің елге жасаған тарихи сапарын ерекше атап өтті және түрлі салада байланыс орнатуға дайын екенін айтты. Бүгінгі кездесуде біз алдағы уақытта саяси диалогымызды жалғастырамыз, экономикалық сауда саттықты кеңейтеміз деп келістік. Әрине, көрсеткіштер өте төмен. Қазақстан Африка аймағының экономикасына әлі енген жоқ. Оның себебі арақашықтық. Дей тұрғанмен, жекелеген салада байланыс орнатуға болады. Біздің елдердің ұқсастығы бар. Қазба байлықтың молшылығы мен ауыл шаруашылық саласындағы зор мүмкіндіктер. Міне, осы екі бағыт бойынша біз нақты шараларды қолға алуға тиіспіз. Зимбабве Африка құрлығында экономикасы тұралап қалған ел. Тұрғындарының 70% ауыл шаруашылық саласында еңбектенеді. Мұхит пен теңізге шығатын мүмкіндік
мүмкіндік жоқ. Осыдан 40 жыл бұрын Ұлыбритания империясынан бөлініп, тәуелсіздік алғанымен кедейліктен көз ашпай отыр. Жаңа президенттің ендігі мақсаты халықаралық байланыстарды орнатып, елге инвестиция тарту. Мен Қазақстанның осынша аз уақыттың ішінде жасаған қадамдарына, экономикалық әлеуетіне таң қалдым. Біз мұнда тәжірибе алуға келдік. Мұхит пен теңізге шығатын жолы болмаса да, Қазақстан Еуропа мен Азияның хабы болып отыр. Яғни Зимбабвеге де бұл жағын ойлау керек. Мен қазақстандық кәсіпкерлерді біздің елге келіп өз ісін ашуға шақырамын. Қазба байлық болсын, ауыл шаруашылық саласы, өнеркәсіпке жаңа технология қажет. Зимбабве қазба байлықтарымен мақтанатын ел. Менделеевтің 50 элементі бар, бірақ оны игеретін технология жоқ. Батыс елдері санкцияны қос-қостап салып тастаған. Былтырғы президент сайлауында жеңіске жеткен Эмерсон Мнангагва жағдайды түзеткісі келгенімен, жуан елдердің бұл өңірге қызығушылығы жоқ көрінеді. Зимбабвенің қазіргі жағдайын Қазақстан осыдан 20 жыл бұрын басынан өткерді. Сондықтан бізге осы елге келіп барлығын өз көзімізбен көру маңызды болды. Біздің де Қазақстан сияқты дамығымыз келеді. Осы ретте президент Назарбаевтың көрегендігін ерекше атап өткен жөн. Ол қиын кезеңде мемлекетті дағдарыстан алып шықты. Ал қазір Қазақстанның даму жолын өзге елдер үлгі етіп отыр. Былтыр Қазақстан мен Зимбабве арасындағы сауда-саттық айналымы 637 миллион долларға жеткен. Оның басым бөлігі ауыл шаруашылық саласына тиесілі. Эмерсон Мнангагваның сөзіне қарағанда, Зимбабве батыстан күдерін үзген. Енді ол Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдермен байланыс орнатпақ. Дулат Жексенбайұлы, Апта. Тәуелсіздік жылдары тұтас бір буын қалыптасты. Ойы азат, санасы бостан, мақсаты биік. Олар бүгінгі ғылым мен техниканың тамырын баса алатын, хай-тектің, яғни жоғары технологияның тілін түсінетін, жаһан көшінің жалынан ұстаған жалын жастар, заманның төл балалары. Бойын қуат кернеп, ойын идея белеген жаңа толқын жас өскін әрқашан қолдауға мұқтаж. Қазақ мемлекеті бұл ретте жолынан жығылған емес. Басқа-басқа егемендіктің елең алаңынан жас буынның заман ағымынан қалмау үшін қам-қарекет жасады. Естеріңізде шығар, ел еңсесі түсіңкі қалт-құлт етіп отырған 90 жылдардың басынан ақ талапты жастарды әлемнің ең үздік оқу орындарына жіберді. Бұл бүгінгі өлшемге салсақ, нағыз жангешілік пен қайраткерліктің өнегелі үйлесімі. Сол әлемдік білім аламанына қосқан жастардың көбі қазір тәуелсіз елдің тұғырын бекемдеп жатыр. Мұны неге айтып отырмыз? Осы аптада елімізде жастар жылы ресми түрде басталды. Жыл бойы жастардың мәселелерін шешетін кешенді шаралар жасалып, түрлі қамқорлықтар қолға алынатыны сөзсіз. Яғни күллі қоғамның назары да, мейірімі де жастарда болмақ. Жастар форумының салтанатты ашылуына қатысқан мемлекет басшысы да оларды қолдауға бағытталған әлеуметтік шаралардың біразын жайып салды. Бұл тәуелсіз Қазақстанның шекпеннен шыққан жас буын өкілдері. Ойлары озық, рухы еркін жастар президентпен кездесуге еліміздің әр өңірінен арнайы келді. Елбасы тәуелсіз Қазақстанның ең үлкен жетістігі осы жастар екенін алға тартып, оларға мемлекет тарапынан әркез қолдау болатынын айтты. Мәселен, енді баспана мәселесін шешуге арнайы жастар үшін жылына 1000 пәтер салынады. Учитывая остроту жилищной проблемы. Баспана проблемасының өзектілігін ескере отырып, қанша құрылыс жүргізілсе де, ірі қалаларда жас отбасыларға берілетін үйлер жеткіліксіз. Осы орайда тұрғындары миллионнан асқан үш қала бойынша тиісті тапсырма бермекпін. Атап айтқанда, халқы миллионнан асқан Астана, Алматы, Шымкент шаһарларында жылына 1000 пәтер жастар үшін салынатын болады. Ол пәтерлер жалға берілуі тиіс. 7-20-25 бағдарламасы да жастар үшін жұмыс істеуі тиіс. Елімізде жас ғалымдардың буыны өсіп келеді, алайда оларға жоғарғы жақтан көрсетілетін қолдау тиісті деңгейде емес. Сондықтан дарын иелері өзге жаққа кетуді жөн санайды. Президент жас ғалымдарға бөлінетін гранттарды енді 3 миллиард теңгеге арттыруды тапсырды. Бұл да үлкен қолдау. Қазіргі таңда өнерлі жастарды қолдау үшін белсенді жұмыс жүргізіп жатқанын білесіздер. Қоғамда түрлі бағыттар бойынша креативті азаматтардың тұтас шоғыры қалыптасты. Дегенмен шын талантқа тұсау жоқ. 13 жастағы қазақ баласы Қазақ-Британ университетінің екінші курсында оқып жүр. Абзал компьютердің пернетақтасына икемдеп, қазақ латын әліпбиін ойлап шығарды. Екінші жобасы тағы бар. 1 минутта 1200-ден астам кітап аударуға болады. Әлемнің кез келген жерінен. Қазір менің бұл конвертер бағдарламам арқылы кириллицадан латын графикасына қазақ қарпіне 1 минутта 1200-ден астам кітап аударуға болады. Yeah.
жазушыларымыз біздің бұрынғы жазған кітаптарымыз қайда қалады деп жүрсеңіз, енді білетін болды. 1200 кітап. Активное содействие молодым ученым очень важно. Қазір бізге жас ғалымдарға көмек көрсетудің маңызы зор. Біз болашақ бағдарламасын бекіткеніміздің дұрыс болғанын өмірдің өзі көрсетті. Еліміз үшін ең күрделі болған 1993 жылы қарттарға зейнетақысын бере алмай жатқан кезде, мұғалімдер мен дәрігерлерге, әскерилерге айлығын төлей алмай жатқан тұста, жастарымызды әлемнің ең үздік жоғары оқу орындарына жолдадық. Олардың 12 мыңы қазір қайтып келіп біздің экономикамызға жұмыс істеуде. Салтанатты шарада жастармен жарқын әңгіме өрбіді. Еркін форматта өткен жиында жас буын елбасына жасап жатқан жобаларын, қол жеткізген жетістіктерін айтып, өзара сенімге құрылған ашық диалог орнады. Кешіріңіз, аздап қобалжып тұрмын, өйткені күнде елбасымен кездесе бермеймін ғой. Президенттің алдында қобалжып тұрған бұл бойжеткен есімі әлемге әйгілі бүркітші Айшолпан. Қазір ол Астанадағы Нұр Орда мектебінің оқушысы. Қазақтың салт-дәстүрін дүние жүзіне танытып келе жатқан Айшолпанның арманы қатарластарын бүркіт баптаудың қыр-сырына үйрету. Осы Астанада және басқа қаладарға қазақтың салт-дәстүрін оқып үйрететін орталықтар, әсіресе соның ішінде бүркітшілер мектеп ашылса деген арманым бар. Айтпақшы ата, ұмытпай тұрғанда айтса кетсем, Алтайдағы аз қазақтың аманаты бар еді. Сізді бай өлкеге қонақ болуға шақырамыз. Ағдастар қанан дәм тартып кетсеңіз, алыстағы ағайынның рухы бір жасап қалар. Сізге үлкен рахмет. Кәсіп ашып, нәсіп көрем дейтіндерге біздің елде мүмкіндік көп. Жаста болса табысты еңбек етіп жатқандардың бір қатары президент алдында сөз сөйледі. Тәмилә Астананың іргесінен шайқалған алма бағын ашқысы келеді. Көрікті істі осы көктемде қолға алма. Кәсіп ашып, нәсіп көрем дейтіндерге біздің елде мүмкіндік көп. Жаста болса табысты еңбек етіп жатқандардың бір қатары президент алдында сөз сөйледі. Тәмилә Астананың іргесінен шайқалған алма бағын ашқысы келеді. Көрікті істі осы көктемде қолға алма. Жиында президенттен жер сұрады. Просим определить вам место в столице, хотя бы 1 гектар. А все остальное мы сделаем. А вот аким города, где он присутствует, Бахат Султанов, запишет сейчас и поддержит. Осы орайда шағын несе беру мен оны оқыту ісі бойынша барлық өңірде жас кәсіпкер бағдарламасы әзірленеді. Жоба аясында жыл сайын білім алатын жұмысы жастар мен өзін өзі жұмыспен қамтығандар санын 100 мыңға дейін жеткізу көзделіп отыр. Үкіметке бизнес 20-20 деген жол картасы аясында сол жас кәсіпкерлер үшін грант бойынша бөлінетін қаржы көлемін 2 есеге арттыруды тапсырамын. Жас ғалымдарға грант беру бұл міндетті түрде болу керек. Жалпы осын жасайтын болсақ, 3 жыл ішінде 300 мыңға жуық жастарымыз бизнестің қыр-сырын меңгеріп шығатын болады. Кем дегенде 80 мың адам, немесе олардың 4-тен бірі өз кәсібін бастап кететін болады. Бітіруші курстарда, университеттің жоғарғы курстарында оқитын 60 мыңға жуық студентті бизнеске баулу қажет. Көп мемлекеттерде 4-5 курстарда бизнеспен шұғылдана бастайды. Жақсы оқитындарда әрбір компаниялар келіп, өзін үгіттей бастайды ертең бітіргенде, бізге келесің, қазірден бастап кел, мына жерден жұмысты қара, қандай жұмыс жасап жатырмыз деген. Сол жағын қолға алу керек. Қазір ауыл жастарының үлесі 43%. Өткен жылы елімізде ауылдан қалаға көшкендер саны 220 мыңнан асқан. Сондықтан үкімет пен әкімдіктер жастардың білім алуына, жұмысқа орналасуына, демалыс және басқа да мәселелерін жүйелі шешуге күш салуы қажет деді елбасы. Ауыл ел бесігі жобасы аясында инфрақұрылымды дамытып, жергілікті жерлердің кадрлық әлеуетін күшейте түсуіміз керек. Осыған орай жаңа айтылды, сөйлеген сөздерді дипломмен ауылға деген ұсынысымен негіз болатын кезінде осының тізімін кеңейтуге ұсынамын. Көшіп барған үшін жастарға жәрдемақы бұрын 70 айлық есептік көрсеткіш болатын. Соны 100 айлық көрсеткішке дейін жоғарылату керек.
Осы орайда мемлекет басшысы жастарды ауыл шаруашылығымен кеңінен айналысуға шақырды. Себебі қазіргі урбанизацияға қарамастан азық-түлік өнімдеріне деген сұраныс ешқашан төмендемейді. Ал ондай өнімдердің басым бөлігі ауылды жерлерде өндіріледі. Сондай-ақ президент үкіметке жастар арасында туризмді дамытуды, патриоттық жұмыстарды қолға алуды тапсырды. Министрлер кабинеті 2025 жылға дейін жастардың әскери тәрбиесін арттыруға арналған бағдарлама әзірлеуі тиіс. Осы жиында үкіметке берілген тапсырмалардың арнайы жол картасы дайындалады. Соған сәйкес тиісті министрліктер мен әкімдіктер жұмыс жүргізбек. Президент жастарды отанды сүюге, патриот болуға шақырды. Себебі ұлы даланың қойнауы ата бабамыздың ізі қалған тұнған тарих. Ал бүгінгі толағай табыстары әлем назарында. Шерхан Жамбыл, Асима Нұрбайқызы, Президент телерадио кешенінің көмегімен апта. Жаңа ғана көргенімізді тәуелсіздік ұрпақтарының елге деген сезімі мен ертеңге деген сенімінің биіктігін, таным мен тағылымының да тереңдігін көрдік. Астанаға келгендер отанымыздағы озат жастардың бір шоғыры ғана. Әйтпесе еліміздің түкпір-түкпірінде сәйгүліктей жарап, тас түлектей түлеген жас буын өкілдері жетерлік. Жастарды жасытпай, сенімін қамшылап, демеу үшін тәуелсіздік жылдары талай құжатқа жаңа буынның жағдайына негізделген тарау енді. Тіпті бертінде жастар саясат туралы арнайы заң да қабылданды. Статистикалық тұрғыдан бұл белсенді қауымның үлес салмағына бір көз жүгірткен артық етпейді. Қазақстанда 18 миллионнан астам халық болса, соның 20%-дан астам жастар екен. Яғни 4 миллион адам. Оның 2,5 миллионға жуығы ауылдық жерлерде тұрады, қалғаны қалада. Ал белсенді буынның мәселесімен айналысу үшін ресми тіркелген жастар ұйымдарының саны 600-ге жете қабыл. Жастар саясатының жөн жосығы мен өңір-өңірде еліміздің өркендеуі үшін жұмыс істеп жүрген жастар жайлы Индира Бегайдар баяндасын. Озық идея оң өзгеріс тың бастама. Тәуелсіздіктің алғашқы күннен бастап жастарға қолдау көрсетіліп келеді. 1993 жылы жұмысын бастаған болашақ бағдарламасы арқылы 10,000-нан астам қазақстандық мұхит асып шетелде білімін жетілдірді. Дипломмен ауылға серпін бағдарламалары сенделіп жүрген жастарға жұмыс табуға мүмкіндік берсе, жұмыспен қамту 2020 бизнестің жол картасы 2020 бағдарламалары өскелең ұрпақтың инновацияға бет бұруына жол ашты. Бұл болашаққа салынған инвестиция, бұл қазақ жастарына деген мемлекеттің қолдауы. Қуатты Қазақстанның қарқыны өскелең ұрпаққа байланысты дейді мыңжылқы Бердіқожаев. Ол адам миына жасалатын операцияның жаңа түрін Қазақстанда алғаш болып қолданған. Яғни мұндай операция ми қабыршығын ашымайық, қан тамыр арқылы жасалады. Жастар жылына қойылған негізгі бағдарламаның мақсаттары ол семьяға көп көңіл бөлу, жастарға үй-жаймен қамтамасыз етуге көңіл бөлу, жастарды жұмыспен қамтуға көп көңіл бөлінейін деп тұр алдағы жылда. Павлодар алюминий зауытында жұмыс істейтін металлург жастар биыл еңбек өнімін еселей түспек. Қазір кәсіпорында 6,000-ға тарта жұмысшы бар. Еңбек ұжымның 30%-дан астамы жас мамандар. Олар тек кеңседе отырып жаңа технологияларды игеру, компьютерлік бағдарламалар жасауда ғана емес, аққалайын балқыту цехтарында, басқа да өндірістегі күрделі учаскелерде озаттар қатарынан көрініп жүр. Мәселен, зауыттың жөндеу цехында 200-ден аса дәнекерлеуші жұмыс істейді. Арыстан Жұмадыров түсті металлургия колледжінің түлегі. Өз ісіне тыңғылықты тапсырманы бұлжытпай орындай білетін жауапты маман бүгінде 5-ші разрядты дәнекерлеуші. Өз жағынан жастар өз жағы жақсы көрсететін болса, заводта жақсы қарайды өз. Өзімізге үй береді жастарға, үйдің қасында бала бақшамыз бар, алансыз жұмыс істейміз. Осының жақсылықтың жауабы ретінде өзіміздің маңдай терімізді жақсылап төгуіміз керек. Сондықтан да алюминий зауытының жастары енді алға. Мемлекеттік қолдаудың арқасында ауылға барып табысты еңбек етіп жүрген жастар аз емес. Ерлі-зайыпты Олжас пен Дананың 4 баласы бар. Олар Қарағанды қаласынан Нұра ауылына қарасты Қайнар ауылына 2017 жылы көшіп келді. Екеуі де дипломмен ауылға бағдарламасымен жергілікті мектепке тарих және ағылшын тілінен мұғалім болып жұмысқа орналасқан. Кен жылдары қазір ауылдағы жаңа балабақшаға барады. Осы ауылға келгенмен бірде бір өкінген жоқпын. Осының барлығы қолымызда болғаннан кейін біз ең дұрыс нағыз шешім қабылдадық деп ойлаймын.
Ал Индира Бейшева ғылым жолын таңдаған. Жүздеген мақала мен монографияның авторы. 20-ға жуық еңбегін патенттеп алған. Бүгінде оқу орындарының бірінде ғылыми инновациялық орталықта еңбек етеді. Зерттеулерінің негізгі бағыты астық дақылдарының ауруларын зақымдануын диагностикалау. Жастар жылы ғылыми жолын қуған қыз жігіттер үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашуы тиіс, дейді ол. Жастар жолынан күтер жаңалығымыз өте көп, өйткені қазіргі таңда біздің ғылымға көптеген жастарды біз өзімізге бағыттап жатырмыз, шақырып жатырмыз. Яғни сол жастарды да әрі қарай олардың дамуына, олардың өздерінің біліктіліктерін арттыруға жағдай жасалады деген ойдамын. Шерзод өзбек ұлтының өкілі, бірақ жүрегі қазақ деп соғады. Елбасының мәлімдемесінен кейін отанына деген махаббат арта түскен. Мен осы халықты құрметтесем, сыйласам, мен осы елдің ең біріншіден тілін білу керекпін. Екінші, оны салт дәстүрін білу керекпін. Осы негіздерді біз өзіміз жүректерімізді тәрбиелесек, осы негіздер бізге әрине пайдасын алып келеді. Таным түйсігі ұшталған, талғамы таразыланған, тал бойындағы талантты ұшқындай бастаған жастар міне осындай. Ал биылғы жастар жылы олардың арманына қанат бітірері анық. Индира Бегайдар, Апта. Астанаға әрі беретін тағы бір халықаралық жоба бой түзейді. Мемлекет басшысы бас қалада дүниежүзілік сауда орталығы ғимаратын салу жобасын мақұлдады. Ауқымды нысан толықтай шетел инвестициясына салынады. Жоба халықаралық сауда орталықтары қауымдастығының басқарма мүшесі Рольф Драк пен Nest Investments Holdings компаниясының корпоративтік инвестициялар жөніндегі директоры Мехран Эфтихармен кездесу кезінде таныстырылды. Елордада дүниежүзілік сауда орталығының жаңа ғимаратын салу бастамасы былтыр Брюссельде өткен Қазақстан Еуропа бизнес форумда көтерілген еді. Енді міне нақты іске асатын болды. Кездесу барысында елбасы халықаралық экспо 2017 көрме шеңберінде салынған дүниедегі бірегей нысан Нұрәлем сферасының ерекшелігіне де тоқталды. Сондай-ақ президент көрме қалашығы маңынан бой көтеретін ғимаратты салуға қатысты бірлескен жұмыстарды бастау үшін Астананың әкіміне нақты тапсырма берді. Учитывая, что Ассоциация всемирных торговых халықаралық сауда орталықтары қауымдастығының мұндай жобаларды жүзеге асыру ісіндегі мол тәжірибесін ескерсек, біздің ынтымақтастығымыз екі тарап үшін де жемісті болады деп ойлаймын. Бұл жоба елордамыздың келбеті мен рухына сай келіп, оның ажарын аша түскенін қалар едім. Мемлекет басшысы сонымен қатар осы апта Қазмедиа орталығына келіп, «Экюс» жылқының тарихы атты деректі фильмнің екінші бөлімінің тұсаукесеріне қатысты. Ерекше туынды Канада, Германия, Франция және Қазақстан секілді 50 мемлекеттің ұлттық телеарналарында көрсетіледі. Ол режиссер, антрополог Найоби Томсон бастаған канадалық түсірілім тобы мен қазақстандық зерттеуші продюсер Нұрбол Баймұхановтың туындысы. Фильмде Қазақстан аумағындағы жылқыны қолға үйрету өркениеті, ғылыми зерттеулер мен жаңа ақпараттық технологияларға негізделе отырып көрсетілген. Жылқыны қолға үйрету адамдар арасындағы байланыстың жаңа жүйесін құрып, қоныс аудару мен жаңа ұлттардың, ежелгі мемлекеттердің пайда болуына тікелей әсер еткен. Жылқының тарихы туралы фильм жаппай прокатқа көктемде шығады. Мемлекет басшысы сондай-ақ орталық коммуникациялар қызметінің жаңартылған баспасөз орталығының жұмысымен де танысты. Соңғы үлгідегі техникамен жабдықталған орталық көп функционалды медиа алаң ретінде жұмыс істейді. Аптаның соңы Ақжолтай жаңалықпен айшықтала түсті. Қазақ-қырғыз шекарасын демаркациялау туралы шарт заңды күшіне енді. 20 жылға созылған мәселеге биыл нүкте қойылып, елімізбен шектесетін 5-ші мемлекет Қырғызстан мен ел іргесін айқындаудың құқықтық процедурасы осылайша өз мәресіне жетті. Жалпы Қазақ-қырғыз мемлекеттік шекарасын белгілеу жұмыстары сонау 1999 жыл басталып, 2001 жылдың соңына қарай аяқталған. Көршілес екі мемлекеттің басшылары қол қойған жалпы шекараны анықтау туралы келісімді екі елдің парламенттері 2008 жылы ратификациялаған. Одан кейін мемлекеттік шекараны демаркациялау ісі басталған. Сол мезгілде екі тарап арасында шекараның үш тұсына және Шу өзеніне қатысты шешімін таппаған шетін мәселелер бар еді. Жылдарға созылған келіссөздердің нәтижесінде барлық мәселе шешілді және реттелді. Екі ел шекарасындағы қазіргі ахуал жайлы әріптесім Сәбит Әлдебайдың сараптамасы. Қой қоралас, жан аралас, бауырлас қос ел арасында демаркацияланған шекараның сызығы 1257.7 шақырымды құрайды. Осы шегенделген шекараның бойында осындай 683 шекара белгісі мен 1055 шекара бағандары орнатылған. Келісім бойынша қос ел әрбір 10 жылда осы шекараның сызығын тыңғылықты тексеріп тұруы тиіс. Шекарашылар екі ел арасын қалтқысыз күзетеді. Заңсыз өтпек болғандарға тосқауыл күшті. Күніне екі рет мемлекет шекара сызығын тексеру мақсатында шолғын шекара нарады
жіберіледі. Шолғын шекара нарадымен өз бақылау жолағын тексереміз. Сонымен қоса инженерлік құрылғылардың ақаусыздығын тексеріп отырамыз. Қаратаудың қапталы мен Алатаудың аңғары арасындағы шектескен аймақта 10-ға жуық өткізу бекеті бар. Екі ел арасындағы барыс-келіс, алыс-беріс тек осы пункттер арқылы жүреді. Халықаралық стандартқа сай жабдықталған бекеттер заңсыз өтпек болғандар мен тыйым салған заттардың шекара асып келмеуін жіті қадағалайды. Осы тәулік арасында біздің шекаралық бақылау бөлімшесі арқылы екі ел ортасына 10-15 мыңға жуық адам және 1000-ға жуық көлік құралдары өтеді. Осы көлік құралдары мен адамдардың көптігіне байланысты мемлекет шекара бұзу белгілері және басқа да бұзушылықтар орын алып тұрады. Және де осы көріп жатқандарыңыздай қызметтер, көлік құралдары бізде түрлі жүк көліктері, жеңіл және басқа да екі халықаралық қатынаста жүрген көліктерді тексеру жүзеге асырамыз және оны тексеруде бізде қызметтік иттерді қолданамыз. Ал далалық жерде шектескен шекара сызығының бойында 30-дан астам шекара заставасы бой көтерген. Бұған дейін қалыптасқан геосаяси жағдай шекарашылар үшін де қиындық тудырып келді. Енді даулы деген учаскелер екі жақты келісім арқылы толығымен шешілді. Осы Жамбыл облысына қарасты шекараларда алдын даулар көп болатын. Өздеріңізге мәлім, мына Жасөркен елді мекені бар, Тараз қаласының маңындағы. Сол жерде шиеленіскен жағдайлар көп туындап тұратын. Қазір мына енді заң қабылданып демаркациялау бойынша. Қазіргі таңда біздің шекарашыларымызға қызмет атқаруларына өте қолайлы жағдай туындады. Шекараны шегендеу туралы құқықтық шартқа қос елдің президенті Астанада қол қойды. Былтыр шекара сызығын халықаралық деңгейде бекіту үшін ауқымды жұмыстар жүзеге асты. Жылдар бойғы келіссөздер нәтижесінде биыл Қырғызстан тарабы аталған шартты бекіткенін хабарлады. Біз братским киргизским народом хорошо живем. Біз көршілес қырғыз бауырлармен татулықта өмір сүріп жатырмыз. Елбасымыздың еңбегінің арқасында мемлекеттік шекарамыз саяси расталып, заң жүзінде рәсімделді. Мұның маңызы өте зор деп ойлаймын. Достар үшін ашық, жат пиғылдар үшін жабық болатын шекарамыз еліміздің егемендігін әйгілей түсері хақ. Шекараны шегендеу туралы шарт екі ел арасындағы ынтымақтастықтың 150-ден астам құжат базасын қалыптастырды. Бұл шекараның түйісу нүктелерін халықаралық құқықтық рәсімдеу бауырлас елдердің өзара сыйластығы мен теңдігін нығайтып, аумақтық тұтастығына негіз болмақ. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Апта. Шекараны шегендедік. Енді шетелдегі теріс ағымның тұзағына түскендердің бүгінгі тіршілігін білейік. Қаңтардың басында елбасының тапсырмасымен жүргізілген Жусан арнайы операциясының арқасында Сириядан 47 отандасымыздың отанға оралғанын айтып едік. Жусанның маңыздылығын Нұрсұлтан Назарбаев кешегі жастар форумда тағы бір атап өтті. Соғыс ошағында қалып қойған қазақстандықтарды атамекенге қайтару оңайға соққан жоқ. Біздің елдің өзгелермен орнатқан берік дипломатиялық байланысы мен халықаралық аренадағы абыройының арқасында ең бастысы бейкүнә сәбилер тарихи отанына оралды. Кішкентай балалар біздің самолеттен келіп түскен кезде айтады дейді, мына жерге бомба түспей ма? Шешесінен сұрайды. Түспейді бомба. Әбден туғаннан үйренген қой бомбыланып. Тағдыры талқанға түскен келіншектер мен олардың балалары қазір әлеуметтік психологиялық көмек алып жатыр. Сондай ақ жатағының жетегінде кеткендердің діни сауатын ашу үшін теологтарда қалыс қалмай жәрдем беруде. Шамелінен шарапат табам деп, бақыт іздеп барам деп сағысынған, қиналып тынған қазақстандық келіншектердің жағдайы қалақуалық қалай қазір. Біздің тілшіміз Альбина Әшім от пен оқты көріп қайтқан отандастарымызбен сұхбаттасып, орталықтағы жағдайды өз көзімен көру үшін Ақтауға барып қайтты. Сирияның солтүстігінен қайтарылған қазақстандықтар қазір Маңғыстау облысында, Қарт Каспий жағалауында орналасқан орталықта. Отандастарымыздың елден оқшау жерде орналасуының себебі сол. Олар соғыс ошағынан оралды. Сондықтан қазір олармен әлеуметтік қызметкерлер, психолог және теолог мамандар жұмыс істеп жатыр. Лашықтарда өмір сүрген отандастарымыздың қазіргі мекені өте жайлы. Екі қабатты ғимаратта асхана, жуынатын және жататын бөлмелер қарастырылған. Ал мына бөлмені шағын балабақша ретінде жасақтапты.
біздің түсірілімімыз түскі ұйықтайтын уақытқа түспа түс келді, сондықтан бұл бөлмелердің бәрі бос тұр. Біз міне мына суреттерді көріп тұрмыз, көбінесе жайма шуақ екен, бірақ дегенмен де от пен оқтың ортасынан келген балалардың кейбірі қара түске де басымдық береді екен. Дайын траферет суреттерді алып барған кезде бір қыз бала кукланың суретін түгел қарамен бояп тастады. Бұл харам, харам деп. Ойын баласының өзі бұлай сөйлеуі ойға қалдырмай қоймасы анық. Алайда психологтар балдырғандардың мінез құлқы елеуге икемді ермек саз іспетті дейді. Сондықтан олардың ой өрісін кеңейтіп, зайырлы қоғамның өміріне бейімдеу оңай. Үш аптаның өзінде мамандар балалардың іс-қимылдарынан оң өзгеріс байқап отыр. Алғашқы кездерінде балалардың көңіл-күйі түсіңкі, бір сенімсіздіктеу болатын болса, қайда келдік, қалай болады дейтін. Қазіргі кезде балалар сабақтарын оқу барысында да, жеке жұмыстарда да, психологиялық жұмыстарда да өздерінің көңіл күйінің біршама жақсы болып қалғаны байқалады. Ал мына бөлмеде мектеп жасындағы балалар ілім білім алады. Мұғалімдер қазір оларға қазақ тілі әліпбиін үйретіп жатыр екен. Өйткені Сириядан қайтып келген балалардың дені тек араб тілін және орыс тілін меңгерген екен. Құдан соң балалардың ересектеулері теледидар көреді. Ал нәрестелер орталықтың дәлізінде мәре сәре боп ойнайды. Бейбіт өмірде бәрі рет-ретімен, ұйқы да тыныш, күлкі де бар. Көңілде қарын да тоқ. Қазақша білесің бе? Аналар да алаңсыз. Орталықта оларға бес мезгіл тамақты аспаздар дайындайды. Қымғуыт шаруа да жоқ. Қазіргі басты мақсат жұқарған жүйкені қайта қалпына келтіру. Бүркенген келіншектердің үрейі көп, сондықтан сұхбатқа да келістіру оңай болмады. Гүлмира Сирияға күйеуінің артынан 2014 жылы еріп барған, Рокка қаласында тұрған. Бара сала екі айдан соң жұбайы соғыста көз жұмған екен. Жалғыз өзіңе, егер өзің жалғыз өзің болатын болсаң, кішкене қиын. Тұрып жатқан мекенде бір жақын арада соғыстар болып жатса, саған көмектесетін адам керек, басқа жерге көшу керек, және басқа да мәселелерде далаға шығуға да өзің шыға беруге қорқасың. Соғыс жағдай болғаннан кейін бір нәрсе болуы мүмкін. Олар әрбір өзінің ісімен, қимылымен сен білдіріп отырады, сен дұшпан сияқты сенімен сондай. Бәрін сезіп отырасың. Артық рет оларға мен кездеспеуге тырысасың. Екі баласымен қалған келіншектің қайта тұрмыс құрудан басқа амалы қалмапты. Екінші жолдасынан да екі бала сүйіп отыр. Сириядағы шынайы жағдай ғаламтордағыдан бөлек екенін көріп, жаңылғанын түсінген соң ерлі зайыптылар елге қайтудың амалын іздестіреді. Алайда төрт баласымен бірге жолда күрттерге ұсталады. Ер адамдарды бөлек алып кетеді, әйел адамдарды арнайы ИГИЛ-дің лагерлері болады, сол жерге алып кетеді. Тұрмыс жағдайы қиын. Тұрған орның су мәселесі, басқа да мәселе, балдар көп ауырады, таза емес жері. Біздің лагер бөлекше қоршалған, сондай лагер болды. Барлық Европа елдерінен де бар, Тунис, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Ресейден қайтып жатқан адамдарды. ИГИЛ-дің өзде шығу қиында ұсталып қалсаң оларға жақсы қиыншылықтар көп болады. Сосын шығуды да ақшаң болу керек, сені тығып шығаратын үлкен сумма сұрады. 3000-4000-5000 ары қарай. Алдайтын адамдар бар, ақшаңды алып ұндайды. Солай алданып қалғандар бар, үлкен сумма ғой. Бизнес болып кеткен ұшы. Тұтқыннан құтылуға үміт үзілген сәтте елден ыстық сәлем жетті. Сирияның солтүстігіндегі лагерлерден 47 қазақстандық атамекенге қайтарылды. Олардың жетеуі қазір террорлық әрекеттерге қатысу бабымен тергеу изоляторында. Ал оңалту орталығындағы келіншектердің радикалдық көзқарасы орташа деңгейде деп бағаланып отыр. Негізгі идеологиядан әлі күнге дейін бұлар кісілер айықпаған. Себебі бұл уланудың өзі процесте солай бірден айығып кетпейді. Тек қана ол жайлап-жайлап деңгейде жүреді. Ал осы біздің бірінші талдау бойынша бұл кісілерге негізінен теологиялық білімдері жоқ болса да уағыз тыңдаған ғой барлығы, аудио, видео, сондықтан да ер адамдардың уағыздарын тыңдаған. Сондықтан да біз оларға сол негізгі қазіргі кездегі проблемалар
көпірлікпен айыпта деді, сол қапірге шығару мемлекетті атағыт деп айту, осы процестерді бастапқа қойып, осы мәселелерімен жұмыс жасау үшін аптасына бізде теолог мамандарымыз сабақ беруді қойдық. Ал жұмаққа жетелейтін, жихадқа сенетіндер кімдер? Олар неліктен мұндай жол таңдайды? Психологтар олардың ортақ портретін құрып берді. Қыз-келіншектердің көбіне жоғары білімі де, жұмыс өтілі де жоқ. Ал ерлердің ішінде жұмыссыздар да, керісінше қызметі табысы жоғары адамдар да бар. Өйткені еркегінде, әйелінде адастыратын ортақ бір нәрсе – бала кезінде психологиялық зақым алуы. Олардың не ата-анасы ажырасқан, не дұрыс тәрбие бермеген, маскүнемдікке салынған, бала кезінде көңіл білмей ықпалы болмаған, немесе керісінше тыйым көп болған анықталды. Есейе келе мейірімді іздеген, не ата-анасына қарсылық көрсетіп, не одан жақсы болып көрінуге талпынғандар теріс ағымның жетегінде кеткенін аңдамай қалады. Сондықтан санасы уланып, туған жерін тәрк еткендерді түзу жолға түсіру күрделі жұмыс. Қазір олармен 4 теолог, 2 психолог, 1 әлеуметтік қызметкер жұмыс істеп жатыр. Ерлерінің артынан еріп, оқты да жоқшылықты да көрген әйелдердің әлі де күмәні сейілер емес. Бір жанын қуаныштысын, бір жанын қорқасында не болады, алда не болады, күтіп тұрған. Неге қорқасыз? Қоғам қазір қалай сен қабылдайды, сен сериал бар кен. Ал ақтаулық Дәмежан әженің бар арманы немересі Жадыра үйіне жадырап кірсе болғаны. 3 жыл бұрын жолдасы 2 баласымен бірге Түркияға демалуға кетеміз деп Сириядан бірақ шыққан екен. Сол жерде 5 жұлдыз жан кереметті демалатын жер бар дейді ғой. Соған Жадыраны алып кеткен. Біз демаламыз деп ешқандай мына хабарды айтпаған. Мен Жадыра енді тұрмысқа кеткенде мынандай қыз енді. Енді күйеу баламда біз енді түсінбедік оның ондай жігіт екенін, енді бір ойда жүретін еді біздің үйлерге келгенде. Сосын сол ойда жүргесін, енді баламыздың бірі ғой, енді күйеу бала болғасын, оны алдына келе алмаймыз, неғып жүрсің сен, неге ойда жүрсің деп айта алмадық, оны білмедік, түсінбедік біздер ол үшін. Күйеу баласы барған бетте 1-2 айдан соң қаза тапқан, ал немересі мен шөберелері білуінше қазір тұтқында. Қыздармен хабарласады, совершенно тастайды, болды, басқа былай немен отыра алмайды осы өткенмен енді. Мен өзім онымен сөйлесе алмаймын, сөйлессем мынандай жылаймын. Қиын жағдай екен балам, ешкім басына түсірмесін бұны. Енді әйтеуір бер керек деп естіп жатырмыз ғой, ел басына мыңда бір рахмет. Осындай мен құсаған аналар, қаншама аналар жылап, қаншама аналар. Дәл осындай халде жүздеген қазақстандық отбасы жүр. Өйткені Сирия, Ирак, Ауғанстан сынды қауіпті аймақтарда қалып қойған 500-ге жуық сәби мен 380 ересек бар. Теріс ағымға алданып адасқандардың алды отанына орала бастады. Ал бұл жаңалық өзге аналардың сөне жаздаған үміт отын қайта жандырғандай. Әлбен Ашым, Замир Убайдаев, Ұлттық қауіпсіздік комитеті баспасөз қызметінің көмегімен, апта, Маңғыстау облысы. Жусан операциясы әлі жалғасады. Бұл туралы дүйсенбі күні арнайы брифинг өткізген Сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы мәлімдеді. Айбек Смадияровтың айтуынша, Сирияда әлі де жүздеген қазақстандық бар. Біз оларды ешқашан назарымыздан шығарған жоқпыз. Сыртқы істер министрлігі басқа да құқық қорғау органдары бұл мәселені шешуге атсалысуын жалғастыра береді, деді Смадияров. Ал қазір аптаның тұрақтайдары онлайндағы ойсалар. Әріптесім Айнұр Омар тізгінді алып, осы апта әлеуметтік желілерде ең қызу талқыға түскен тақырыптарға тоқталады. Кеш жарық, сан ба сапа ма, кешеден бері осы тақырып әлеуметтік желі бетінен түспей тұр. Әлдегімнің жеке басына тисуден аулақпыз. Бірақ Фейсбук белсенділері шамасына қарамай бала туатындарды сынғалды. Ішерге тамағы, киерге киімі жоқ. Онымен қоймай тұрақты жұмысы мен баспанасы жоқтар неге кішкене ойланып барып әрекет етпейді екен, дейді бір топ жазарман. Көп балалы болуға қарсы емес ешкім, қарсы болуға хақымыз да жоқ, бірақ сол балаларды өсіріп жеткізсе, тамағын тауып беріп, киімін бүтін ұстаса дұрыс, білім мен тәрбие берсе, өзінен артық қып өсірсе, сондай ата-анаға алғыстан басқа не деуге болады? Ал баласына басқан айтпағанда тамағын зорға тауып беріп отырғандар мен жағдай жасау дегенді айфон әперіп қалағанын жасау деп түсінетіндер ақыл айтпай ақ қойса дейсің. Жөн айтасың, бала табу да, бағу да, лайықты тәрбие беру де, жеткізу де айтқанға ғана оңай шаруа. Көп балалы отбасын көрсе болып, тәрбие сапа деп қақсап қалатындар бар. Сөзінің керек жерін аласың, керек емес қалар. Бірақ өзің бала сүймей тұрып, немесе өз балаңның болашағы қалай боларын білмей жатып, қалай біреудің баласының сапасына күмән келтіресің. Көп балалы аналардың бәрі сапасы адам туады деген сөз жоқ шығар. Жалғыз бала өсіріп, онысы есірткіге салынып, теріс жолға түсіп, азап шегіп жүргендер аз ба?
Әншейін қазақ азбыз деп жылайтындар халықты көбейтіп оны не істемексіңдер? Бүкіл кәсіпорындар роботқа көшіп жатыр. Ол тұрмақ қызмет көрсету саласында роботизация жүріп жатыр. Илон Маск 2050-ден әрі қарай адамдарды қалай асыраймыз деп сөз сөйледі. Болашақ уже міне тұр. Фейсбук беті осылай ала-құла пікірлерге толып кеткен кезде, бұл түшінен шыққан күндей болып, оңтүстіктен ақ жолтай хабар жетті. Елбасымен кездескен 27 жастағы көп балалы ана баспаналы болды. Фейсбук лайққа сараң деп жатады жұрт, бірақ Фейсбук оқырмандары біреу баспаналы болса, балалы болса, үліпілді аямайды. Жазираға үй берілгенде қуанбаған қазақ қалмады. Әйел ананың толқынысы бөлек қой, қуанышты сәтте тіптен жүректі қозғап жіберді. Енді жұмыспен арқалай жалғастырады. Желідегі жұрт Жазираға жаппай тілекші болып жатыр. Жассыңдар ғой, тоқтап қалмай тағы жетеуге өмір сыйла дейді. Айтпақшы, жасыңыз қаншада? Бұрын 29-ға дейін жастар санатында болатын едік. Қазір 44-ке бірақ шықтық. Мұны ойлап тапқан біз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының критерийлеріне сай 44-ке дейінгі кезең жастық шақ болып саналады екен. Осыны естіген біраз жігітшелең желіде желпініп қалды. Орта жастамын деп жүрсем, жастық 29-бен аяқталады дегенге сен алмай жүргем. Мына сандар көңілдегі жасымызға сәйкес келетін сияқты. Жеңілдетілген ипотеканы 44 жасқа дейін беру керек қой. Бүгінгі күннің ең жағымды жаңалығы болды. Елбасымен кездескен 29-ға дейінгі жастардың кейбір амбицияға толы ұсыныстарын Фейсбуктегі не жас, не кәрі санатына жатпай қалған аға буын өкілдері қисынсыз деп қабылдады. Юфрейм Вайн жобасының менеджері Расул Абдулаевтың маркетинг министрлігін құру идеясы сынға ұшырады. Әсіресе арзан күлкіден басқа берері жоқ вайнерлердің елбасының алдына шығып сөйлеуі көптің ашуына тиген сияқты. Маркетинг министрлігі деген қалай кетті? Біздің елімізде вайнерлерден басқа да нәтижелі жұмыс істеп, мынау байлық пен молшылықты ғана дәріптеп қалған кезеңде таза энтузиазммен еңбек етіп жүрген қаншама жастар бар. Жалпы Юфреймді соңғы кезде неге ұлықтап кеткенін түсінбей жүрмін. Қазір ақшасы емес, әлеуметтік желіде аудиториясы бар адам бай деп есептеледі екен. Аудитория деген сіздің парақшаңыздың оқырмандары. Жарнама да, танымалдық та, атақ пен ақша да сәл кейінірек осы аудиторияның арқасында келеді. 3,5 миллион оқырманы бар бұл топ осал емес депті блогер Жанасыл Болатбек. Бұлар елбасының алдында неге жүр? Біз ойлағандай, бұлар жай вайнерлер емес, өз күштерімен үлкен команда құралды. Бірнеше жылда тамыды көлемінде танымал болды. Ресейден дәл осы вайн жағынан озып тұрмыз. Өздері жасаған брендті пайдаланып, бірнеше бизнес ашып алды. Ашып жатыр. Бір инста парақшаның өзіне 3,5 миллион оқырман жинап отыр. Ақпарат жеткізуде кез келген ТВ-дан да жылдам, өтімді. Демек, жастар жылы бұларды алға шығару, ақпарат жеткізуші алаң ретінде пайдалану дұрыс шешім. Бір жағынан қарасаң, бұларды шақыру әбестік секілді. Форумда жұмыс істеп жүрген жастар жетерлігет, бірақ бәріміз осы вайнерлерді ғана танитын болғандықтан, онда вайнерлер ғана отырғандай көрінді. Әйтпесе, бұлайық жұрт тани бермейтін 2-3 жасты көзім шалып қалды. Алайда әлеуметтің ашуына тиген басқа дүние сияқты. Тимур Бектур есімді белсенді былай жалғапты өз жазбасын. Алайда ол ағайындардың сторийінен де, Инстаграм парақшасынан да жастар жылы туралы, бүгінгі форум туралы, тіпті Қазақстан Республикасы президент туралы ең болмаса жаңа ғана сөйлеген өздерінің сөздері туралы ләммим жоқ. Иә, жігіттердің мұнысы жөн болмапты. Мүмкін маркетинг шығар. Айтпақшы, маркетинг министрлігі бойынша ұсыныс жобамыз дайын деді жас кәсіпкер. Бұл Қазақстанды әлемдік аренаға алып шығатын керемет жоба. Тек мемлекет тарапынан қолдау керек деді. Несі бар? Ақыл жастан. Елімізде 5 миллионға жуық жас бар екен. Бұл үлкен күш. Немқұрайлы қарауға болмайды. Жалтылдайды екен деп жастыққа күлме. Бәріңнің шыққан тегің сол. Қалтылдайды деп қартыққа күлме. Ертеңгі барар жерің сол. Сынауға әргез уақыт табылады. Бұл аптада онлайнда ой салған жазбалар осы болды. Соттың шешімі қашанда орындалуымен құнды. Өйткені үшінші биліктің беделі шығарған шешімнің санына емес, сол шешімнің уақытылы орындалуына да байланысты. Алайда мемлекет атынан қабылданатын біздегі кейбір сот шешімдері ұзақ жыл сөз бұйдаға салынып, сөрелерде шаң басқан күйі қалады екен. Тіпті шындық іздеп шырылдаған талайлардың ісі Біріккен Ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесіне дейін жеткені жасырын емес. Бұл жағдай сот шешімдеріне ғана емес. Оны шығарған судьяға да, сол сотқа қатысып жеңіп шыққан адвокатқа да, сот орындаушыларына да сенімсіздік тудырары анық. Елімізде мемлекеттік сот орындаушыларынан бөлек 2000-ға жуық
жеке сот орындаушылар жұмыс істейді. Бірақ құқық қорғаушылардың өздері келтірген бейресми мәліметке қарағанда, жыл сайын шығарылған сот шешімдерінің небәрі 43% ғана уақытылы орындалады. Оның өзі коммуналдық төлемдерді қайтару немесе алимент өндіру секілді тұрмыстық мәселелер. Ал миллиардтаған берешегі барлардың мұртын балта шаппайды. Жалпы сот шешімі шыққан соң неше күннің ішінде орындалуы тиіс? Уақытылы орындалмаған шешімнің сұрауы кімнен? Шынар Асанқызы тарқатсын. Заң бойынша сот шешімі 2 айдан аспайтын мерзімде орындалып бітуі тиіс. Ал заңсыз ғимараттарды сүру, борышкердің тәркіленген мүлкін сату секілді шешімдерге 4 ай уақыт беріледі. Бірақ бейресми деректерге сүйенсек, біздегі шешімдердің жартысына жуығы уақытылы орындалмайды екен. Оған қатысты атқару өндіріс өкілдерінің бар айтқан уәжі мынау болды. Атқару құжаттарында көрсетілген мекенжайлар бойынша борышкерлер тұрмайды, және сот орындаушылар адреске шыққан кезінде өзінің орындарында тұрмайды, немесе ол адрес бойынша тіркелмеген болып, ол сот орындаушыларға жаңа атқару құжатын орындау кезінде кедергі тигізеді. Расында да сот шешіміне жүрдім бардым қарайтындар көп, бірақ мұндайларға қылмыстық кодекс бойынша тиісті шара белгіленген. Заңның 430-шы бабында бұл тайға таңба басқандай көрсетілген. Егер атқарушылық құжатта көрсетілген шешімді 6 айдан астам орындамаса, 800 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылады, немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Ал өзінің қызмет бабын пайдаланып сот шешіміне қарсы шықса, 1200 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылып, не 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығы шектеледі. Қылмыстық кодекстің 430-шы бабы жұмыс жасамайды. Қазір практиканы зерттесек, жасамайды. Астананың элиталы ауданындағы мына 4 қабатты коттедж құрылысына қатысты сот шешімінің шыққанына жылға жуықтапты. Құрылыс нормативі бойынша бұл жерге биік үй салуға рұқсат берілмеуі тиіс. Сот сәйкесінше ғимаратты бұзу туралы шешім шығарады, оны қожайынына жүктейді. Бірақ сот отырысынан кейін оны көрген білген жан жоқ. Бүкіл қала біледі мен. Бүкіл қала, акиматтан басқа бәрі біледі осыны. Осы тұрғанын, снос ете алмай жатқанымызды бәрі біледі. Ну, техника жоқ, не мен қалай алатынымызды. Бұзатын қазір техника болмай, шыны жоқ. Мен акиматта барамын, жоқ. Бұны бұза алмай жатыр. Алып келеміз, техника жоқ дейді. Ал адвокаттар мен заңгерлер сот шешімінің орындалмауына сот орындаушыларының өзі жауапты деп санайды. Бұл жерде жемқорлықтың әбден дендегенін көруге болады. Сот орындаушылар орындаймын десе орындаушы еді. Олардың өкілеттілігі орасан. Бірақ олар кейде соны өз ыңғайына қарай пайдаланады. Мысалы қараңыз, қарапайым халық тұратын үйлерді сүру кезінде олар бар күшін салады. Өрт сөндіру, жедел жәрдем, полиция қызметін түгел жұмылдырады. Тіпті бала шағасымен қосып үйден сүйреп шығуға дейін барады. Өйткені ол жер біреуге керек болды деген сөз. Ал Қазақстанның еңбек сіңірген заңгері, қоғам қайраткері Ирагелі Кеев мұны сот орындаушылар мәртебесінің тым төмендігімен байланыстырады. Бұрын жоғарғы соттың жанында болған қызмет қазір Әділет министрлігінің құрамына өткен. Содан бері сот орындаушыларының жұмысы да солқылдақ болып кетті дейді ол. Мынау Қырғызстан біздің шеттер іргелес мемлекетімізде сот орындаушылар бағынады, жоғары сотқа бағынады. Міне Өзбекстанда арнайы комитет құрған бас прокуратураға бағынады. Бас прокуратураның ықпалы әділет министрлігіне қарағанда жоғарылау ғой, түсініп отырсыңыз шығарсыз да. Үшінші, Тәжікстан мемлекетінде бұл арнайы үкіметтің жанында комитет құрылған. А бізде әділет министрлігіне бағынады. Сол себепті соттың шешімдері орындалмау себебінің бірі осы. Әділет министрі үкіметке қарсы шыға алады ма? Шыға алмайды. Оны түсінетін шығарсыз. Сондықтан зарлап жүрген азаматтардың көбісі жылдап соттың шешімін орындай алмай, соның ішіндегі ең үлкен мәселесі мына үкіметтен өндіру. Ал орындалған сот шешімдерінің статистикасын сараптасақ, олардың дені коммуналдық төлемдерді қайтару, алиментті төлеу секілді мәселелер екен. Соңғы жылдарда зерттеп қарасақ, қарапайым адамдар болса, мүгедектер болса, оларға келгенде олардың таққан сот шешімдері тез орындалуға тырысады. Оларды жауапқа тез шақыруға тырысады. Ал мысалы бизнесмендер миллиондаған қаржы төлемеген, салық борыштарын төлемеген, мемлекеттік қызметкерлер, мемлекеттік органдар, соны өкінішке орай бүгінгі күнде сот атқарушы органдар олардан нақты ала алмайды. Не себеппен? Сонда бұның көрсеткіші біреудеріне тісіп атады, біреуіне тісіп атпайды деген сөз. Бізде қылмыстық, азаматтық, әкімшілік істер бойынша күніне шамамен 13 мыңдай шешім шығарылады екен. Сонда әрбір судья күн сайын орта есеппен 7 шешім шығарады деген сөз. Сондықтан шешімнің сұрауы судьядан болсын дейді тәжірибелі маман. Бұрында біздің кезімізде
соттың шешімін орындалу жүктелген, сол шығарған соттың судьяға жүктелген. Ең пайдалы, ең тиімдісі осы еді. Себебі ол бір шығарды ойланады. А мен осы орындалам ба, орындай алмайым ба? Сол кезде бізде, өтірік айтпайын, 75%-ға дейін соттың шешімі орындалып жүрді. Қазақстан ТМД елдер арасында бірінші боп жеке сот орындаушылар институтын қолданысқа енгізгені белгілі. Мұның ерекшелігі жеке сот орындаушылары мемлекеттік сот орындаушыларымен бірдей деңгейде қызмет атқаралады. Бұл тәжірибе Еуропада жақсы дамыған. Мәселен, оларда қарыздың әрбір өндірілмеген күн үшін айыппұл төлеу практикасы бар. Сондықтан біздегі заңгерлер соттың атқарушы институт ретіндегі жүйесін әлі де реформалау керектігін айтады. Шынар Асанқызы, Замир Обайдаев, Апта. Жерде жетім жыласа, көкте періште күңіренеді. Өкінішке қарай Қазақстанда жетімдердің мәселесі әлі де күрделі. Мыңдаған бала жылы құшаққа, аялы алақанға мұқтаж. Ал қаншама отбасы керісінше сәбиге зәру. Оларды бір-біріне қауыштыру өте қиын. Яғни бала асырап алу мәселесі бір жылға қойылмай келеді. Көпті алаңдатқан бұл жайтты белгілі кәсіпкер Айдын Рахымбаев былтырғы жылдың аяғында президентке жеткізген еді. Сделано немало, но мы можем больше при помощи вашей. Біз еліміздегі жетім балалар санын азайтқымыз келеді. Оларды бауырына басам деушілер болса, өз көмегімізді аямаймыз. Ол үшін алдымен бала асырап алу бойынша мемлекеттік емес, ұлттық агенттік құрылуы тиіс. Бұған сіздің ықпал етуіңізді өтінеміз. Біздің балаларымызды мұхиттың ар жағындағы танымайтын елге барып ертең бөтен қылып өскенде бәрібір елін жерін сағынады, бірақ бөтен адам болып келеді олар. Белгілі ғой. Қолымыз оған тиген жоқ. Қаражатымыз болған жоқ. Мемлекет қиын қыстау заманда жүргенде ол мәселені біз жіберіп алдық. Бірақ та өзіміздің мұсылманның дінінде де қазақшылықта да бар ғой. Жетімге қолыңды созсаң жұмаққа бірақ шығасың деген. Сонымен өзінің бір екі үш баласы бар адам тағы бір баланы сол балалар үйінен алатын болса тек қана жақсылыққа ие болады деп санаймын. Арада бір ай өтер өтпестен Ақжолтай жаңалық жетті. Мемлекет басшысы бала асырап алу бойынша ұлттық агенттік құру туралы тапсырмаға қол қойды. Енді жетімдер төңірегіндегі түйткілдердің түйіні толық тарқатылады ма? Заңды сауал. Жалпы агенттіктің қызметі қандай болады? Нендей іс атқаратынын Әсима Нұрбайқызы зерделеп көрді. Жанымда үміт, сенімдер түгесілгенде, лақтырып тастап кеттің де, күресін жерге. Сендерден өліп кетсенде, алтындарыңды алмас бұл төгіп кетсенде, мейірімге ғана мұқтаж бұл, білесіңдер ме? Бір ғана жетімнің емес тағдыр тәлкегіне түскен талай тастандының зары бұл. Бірінің ата-анасы тірі, бірақ бауыр еті баласын қажет етпеген. Енді бірі тұл жетім. Басқаның әкесі ащы суға малынған, араққа салынған. Енді бірінің анасы опық жеп, темір торға жабылған. Жол апаты, от апатынан опат болғандардың да панасы осы жер. Қазір елде осындай 122 жетімдер үйі бар. Онда атана қамқорлығынан ада 5337 бала жүр. Бұл мәселе әсіресе картада қызылмен көрсетілген Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Қостанай облыстарында өзекті. Болмысынан бауырмал қазақ қоғамы тұл жетімдерді тағдыр тығырығында тентіретіп жібермегені әмбек аян. Керісінше жетім көрсе жебеп жіберуге дайын. Құралай Жұмабекованың өмірі осы бір аталы сөзбен біте қайнасқан. Өзінің 6 баласынан бөлек жетімдер үйінен тағы 5-еуін бауырына басыпты. Әлемнің көптеген елдерінде жетімдер үйі деген ұғым мүлдем жоқ. Бізде осыған жетуіміз керек. Бірақ бала асырап алу оңай шаруа емес. Шынар Тоқтарбаеваның 8 жылдан бергі арманы сәби сүю еді. Ендігі бар үміті балалар үйі. Сондағы бір жаудыр көзді бауырына бассам, махаббат пен мейірімге бөлесем дейді. Қазір осы мақсатына жету үшін асырап алушы ата-аналарға арналған арнайы мектепке келіп дәріс алып жүр. Бала болса болды бізге. Бізге ата-ана болу біздің арманымыз. Және алған балаға ол бізге бала болып, біз оған жақсы ата-ана болу. Сол біздің негізгі арманымыз, мақсатымыз сол. Өкінішке қарай елімізде сәбиге зәру осындай отбасылар өте көп. Ал асырап алу процесі күрделі әрі тым ұзақ. Бірнеше жылға созылуы мүмкін. Түйіні тарқалмай тұрған түйткілді мәселелер де жетерлік. Осы мақсатта елбасы жақында бала асырап алу жөніндегі ұлттық агенттікті құру жөнінде тапсырма берді. Көпшілік көптен күткен арнайы құрылым жұмысын бастаса, сала түбегейлі өзгеретін еді дейді мамандар. Бұл агенттік бізге қазір ауадай қажет. Алдымен балалар үйінің санын бірнеше есеге қысқартуға мүмкіндік береді. Екіншіден бала асырап алуға
ниетті отбасылардың арнайы мектептерден міндетті түрде өтулері заңдастырылатын еді. Өйткені баланы асырап алған кейбір отбасылар кейін жетімдер үйіне оларды қайтадан тапсырып жатыр екен. Айталық, соңғы 2 жылда ана үй қоғамдық қорының көмегімен 949 бала жаңа отбасымен табысса, олардың 16-сы қайтадан жетімдер үйіне оралыпты. Онсыз да жүрегі жаралы сәбилердің қайтадан соққы қалмау үшін бала асырап алуға ниетті отбасы мүшелерін арнайы мектептерден дәріс алуларына міндеттеу керек. Заңмен бұл бір. Екіншіден, қазіргі жетімдер үйіндегі жүйе ескірген, яғни балалармен қарым-қатынас ережелеріне екпін берілуі керек. В нашей системе, к сожалению, если ребенок попадает в детский... Жетімдер үйінде балалар мейлінше аз уақыт болуы керек. Сосын онда балалар кәдімгі өз үйлерінде жүргенде сезінулері тиіс. Ал бізде бәрі басқаша. Әлемдік тәжірибеде ашық мәліметтер базасы бар. Бізде де балаларға қатысты ақпарат ашық көрсетілу керек, дейді Аружан Сайын. Жаңадан құрылатын агенттік аясында бұл мәселе шешілуі қажет деп есептейді қайырымдылық қордың негізін қалаушы. Мы недовольны тем, как работает это. Қазіргі мәліметтер базасының жұмысы біздің көңілімізден шықпайды. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалардың бірыңғай есебі түзілуі тиіс деп есептеймін. Алдымен осы мәселе шешілуі керек. Егер ұлттық агенттік құрылса, бала асырап алу мәселесі анағұрлым жеңілдейді. Ал процесс жеңілдеген соң балалар үйінің саны да азаятыны сөзсіз. Мамандардың мақсаты да осы. Қазақстанда жетімдер үйін түбегейлі жою. Аналар үйі жобасы басталған 5 жылда балалар үйі тәрбиеленушілері 2 есеге азайған, яғни 11 мыңнан 5 мыңға. Осы жемісті жобаның арқасында 1000-ға жуық тастанды бала жаңа отбасымен табысты. Сол себептен ұлттық агенттік осы құрылымның негізінде құрылмақ. Последние 3 года мы сократили. Соңғы 3 жылда елімізде жетімдер үйі 122-ге дейін азайды, және шетелге бірде-бір қазақ баласы кеткен жоқ. Бұл процесті жылдам жүргізуге тырысамыз. Алдағы 3 жылда жетімдер үйіндегі балалар саны 2000-ға дейін азаюы тиіс. Ал арнайы агенттік құру жөніндегі бастаманы біз қарауға дайынбыз. Алайда агенттіктің нақты қашан құрылатыны әзірге белгісіз. Белгілісі, арнайы жұмыс тобы құрылып, нақты іс-шаралар басталды. Бір жетімнің басына сипасаң, 40 періште күліп тұрады деген даналыққа сүйенген егіз көп ұзамай жұмысын бастайтыны сөзсіз. Осы аптада елбасы жастармен кездесу барысында да бұл мәселеге айрықша тоқталып кеткен болатын. Баласын жетімдер үйіне беруді қазақта болған жоқ. Бізде ондай жетімдер үйі болмау керек Қазақстанда. Мен соны айтып отырмын бәріне. Жетімдер үйіндегі балаларды асырап алу керек. Ол адамға да, Аллаға да жағатын нәрсе. Сондықтан жастардың жүрегінде жанашылық пен қамқорлық күтетінін ұмытпаған жөн. Асима Нұрбайқызы, апта. Қадірлі көрермен, осымен көсіле жаптық. Осыдан аяңдаймыз. Сәйгүліктей сайланып келер жексенбінің кешінде келеріміз. Апталықтар, амандықтарыңыз тілейді.